Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Біз Синьцзян Ұйғыр автономиясы Қашқар қаласындамыз. Қашқар ең көне қалалардың бірі. Мұндағы тұрғындардың 97% ұйғырлар. Саудамен қоса ауыл шаруашылығымен айналысады. Көшелерінде күндіз де, түнде де тыным жоқ. Бір қызығы, жасы да, үлкені де скутермен жетіп жүреді. Қашқар Тянь-Шань мен Куньлунь тау сілемдерінің түйіскен жері мен Памир тауының баурайында орналасқан. Табиғаты тамаша. Қытайдағы Шыңжаң ұйғыр автономиялық аймағының ірі қаласы. Ұйғыр халқының мәдени орталығы. Қашқар тұрғындарының өмір салты да ерекше. Барлығы дерлік сауда-саттыққа бейім. Көз тартар архитектуралық құрылыстары тағы бар. Қашқар орталығындағы Итках мешіті Қытайдағы ең көне ғимарат саналады. Іргетасы 8-ші ғасырда қаланған. Мешіт 1442 жылы қайта жөндеуден өткен. Қала қонақтары бұл жерге бас сұқпай кетпейді. Қаланың қай бұрышына көз салсаңыз да құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінде Қашқар тұрғындарының көпшілігі жаңа үйге қоныс аударған. Қалада көнеден сыр шертетін орындар азайғаны байқалады. Дегенмен ата қонысын қимайтын тұрғындар мынандай үйлерде әлі күнге дейін тіршілік етуде. 500 мың жылдық тарихы бар мекеннің өзіндік ерекшелігі мен артықшылығы көп. Қыштан жасалған үйлерде тұра берген ұнайма сіздерге, немесе көшкілеріңіз келе ме басқа жақ? Бұл жердің ауасы таза, жүріп тұруға қолайлы. Ауылымның әр тасы маған ыстық. Еш жаққа көшкім келмейді. Көшпеймін де. 500-ден астам адам тұратын ескі үйлер қазір жаңа қаланың туристік орнына айналған. Кіріп, ішін аралау үшін 30 юан төлейсіз. Теңгеге шақсақ 750 теңге. Сондай-ақ бұл жерден көне заттарды да сатып ала аласыз. Тұрмыс тіршілік қалай? Жағдай жақсы ма бұл жерде? Бұл жерде атамның атасы тұрған, ешқандай қиындық көріп жүрген жоқпыз. Асхана да, киім сататын дүкеніміз де бар. Бұйыртса, балам да, немерем де осы жерде өмір сүретін боламыз. Қашқарда Шоқан Уәлиханов 1858 жылдың 27 қыркүйегі мен 1859 жылдың 11 наурызында болды. Ол мұнда халықтың тыныс-тіршілігін, экономикалық және саяси сауаттылығын зерттеді. Бізде Қашқар халқының тыныс-тіршілігімен таныстық, құрылыс қарқынды жүріп жатыр және де мен мұндалап тұрған ғимараттар өте көп. Берік Султан, Дархан Әлбек, Ұлттық арна, Қашқардан.